Уже қай заманда да байлық бар, кедейлік бар, жоқтық бар, жұпынылық бар, үстемдік бар, үрей бар. Қай заманда да, қай қоғамда да. Әлсіз бар, мүгедек бар. Енді мына алдар әкесінің аты алдан ғой. Алданның зары бар, мен кітаптарыма енгізгенмін. Ол енді осы мына Түркияға кетіп, алдан Түркия жақтан Ақшақар деген қалада жерленген деп естейміз. Алдар мына Бөкей ордасының маңында сол елде байланыс бөлімшесін басқарған. Сосын халыққа жаңағы байлар, мысалы, әлгі кедейлер байдың қойын қасқыр жемейді, кедейдің бір екі қойын қасқыр жеп қояды. Осындай жағдайда жаңағы алдар ана кедейдің зарығып барған кедейдің жаңағы малын қайтару үшін еселеп қайтарып берген деректерлер бар мысалы. Сен анау мына байланыс бөлімшесі арқылы мен әлемге таратып жіберемін есіміңді. Сен сонда байлығыңның өзінен жаңа қиянат көріп, жаңа жұрттың күлкісіне тап боласың. Ұят болады. Ана екі қойын қасқыр жеді деп отырсын, сол екі қойдың қасқыр жеген қойына екі қой қосып, төрт қой бересің деп, осындай жаңағы өзінің халықтың арасында ғана жоқ жоқпыны кедей кепшіктерді қорғауыменен жаңағы атағы шыққан адам алдар. Алдар негізі байланыс бөлімшесін басқарған. Сол өйткені мына ол тарихи деректерде тұр. Сосын жаңа халық жаңа алдарды жаңа осындай сөз тапқанға қолқа жоқ дейді ол қазақ. Ол кісі айтқыш болған. Жаңағы әлгі мысалы ана біреудің әлгі жоқ жұпынысы бірдеңесі болса, солардың бәрін күлкіге айналдырып, анам сен ана қиянат жасаған адамдың мазаққа ұрынатынын осылардың бәрін неткеннен кейін жаңағы алдарды халық өзінің тіпті кейбіреулері балаларының атын алдар қойған. Мына Бөкей губерниясы деген мына кітаптарда бар. Сол көптеген балалардың есімдері алдар болып аталған. Сондықтан алдар өмірде болған адам. Қай заманда да, қазірде де ауылдарда мына кеше кеңес үкіметінің кезінде ауылды өстік. Ауылда айтқыштар болып жатты ғой кәдімгі. Сталинмен бірге жүретін адамдар болды. Сол Молдовпенен мына біздің ойлайтын ауданда Майнапес деген бұл. Ол Молдовпенен Тегеранға дейін самолетпен барып келетінбіз. Ой, Молдовпенен жаңағы керемет әңгімелесетінмін. Үйіне барғанда мынау ана костюмді Молдов кигізген. Міне Крупскаямен кездесіп, Крупская жаңағы әкемнің көздеп мына кішкентай кілемді берген деген сияқты айтыстар болған. Сол сияқты алдарда сондай жаңағы сөз шұқыр, сөзге жаңағы шебер, халықтың мұңы үшін жаңағы талай сөздер қалдырған.